Барлықтарыңызға қайырлы кеш. Барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен бірге қайта қуанышқаныма қуаныштымын өте. Бүгін сіздермен 48 правил жизни деген кітап жайлы бөліскім келіп отыр. Себебі өте қызықты ақпараттар бар негізінде ішінде, кәдімгідей өмірге қолдана алатындай. И соның бірін қазір сіздермен бөліскім келіп отыр. Ол Never overshine your master деген правило, то есть бірінші правило, ол өзіңнің мастеріңнен қатты білетініңді көрсетпе. Бірінші айтқан кезде, любой жерге барған кезде ешқашан өзіңнің мастеріңнен көп білетініңді, көп ұғатыныңды көрсету сразу. Ол дұрыс емес. Білгіштену, сразу бара салып жаңа жерге барып, дұрыс емес. Сөздің де, сөйлемнің де, қарым-қатынастың да өзінің правиласы бар. Қанша жерден оқып келсең де, егер де сіз адаммен сөйлесе алмайтын болсаңыз, дұрыс қарым-қатынас құра алмайтын болсаңыз, онда сіздің бұл бағытта жұмыс жасауыңыз керек болады. Сөздер бар, айтпайтын. Сөздер бар, істер бар, істемейтін. Бір сөзбен айтқанда, әр нәрсенің, әрбір жердің өзінің заңы болады. Жұмыс орнының, үйдің, елдің, бір семьяның, барлық жердің өзінің заңы болады. И сол заңды бірінші сіздер егер де жаңа жұмысқа тұратын болсаңыздар, егер де жұмыс ретінде көретін болсақ, міндетті түрде бірінші жұмыс орныңызды біліп алуыңыз керек. Негізінде қалай түсіндірсем болады? Мысалы ретінде ешқашан өзіңнің мастеріңнен қатты білетініңді көрсетпе. Мысалы ретінде мен қазір өзім PhD оқып жатырмын Будапештте, Венгрияда, Мажарстанда. И бұл заңды мен өзіме қалай қолданамын? Мысалы ретінде, егер де менде қандай да бір идея болған жағдайда, мен міндетті түрде оны бірінші өзімнің супервайзермен ақылдасамын. Яғни ол кісінің менің идеям туралы білуі керек деп түсінемін, себебі ол кісі өзінің идеясын маған тоже қосу керек. Мен сол үшін ол кісіге менің өз идеямды айтамын. Себебі ол кісі өзінің менен опыты бар екенін, опыты көп екенін сезіну керек, білу керек. Әрбір орында жұмысқа барған кезде мен бәрін білем, мен бәрін істей алам, мен бәрін үйреніп кетем, мен былай оқығанмын, или мен солай істегенмін деген сияқты сөздер дұрыс емес өмірде. Ешқашан білем деп, мысалы, сен бір жұмысқа бардың ғой, жұмыс орнында, сен никогда мен білем деп бармайсың, сен ол жерге үйрену үшін барасың бірінші. Міндетті түрде алғашқы 3-6 айдың ішінде сен үйренесің басқалардан. Себебі әр жұмыс орнында орта әртүрлі. Біреуінің мінезі бар, біреуінің мінезі жоқ, или біреуі түсінеді, или біреуі түсінбейді. Сондай болуы мүмкін. И сондықтан сіздер міндетті түрде любой ортаға барған кезде бірінші ортаны үйренулерің керек. Содан кейін барып жұмысты үйренесіз, содан кейін барып өзіңіздің білгеніңізді көрсетесіз и қосасыз, бір сөзбен айтқан кезде. Но никогда бара салып, бірінші айда, ой, мен бәрін білем, маған үйретпеңдер, или там, ой, мен былай істегем, нет. Сенің бұрынғы істегенің жаңа жұмыс орынға мүлдем әсер етпейді. Сенің бұрынғы істегенің жаңа жұмыс орнында келмейді. Себебі әр ортаның, әр жұмыс орнының өзінің заңдары бар, өзінің правиласы бар. И сондықтан міндетті түрде ойланыңыздар. Бірінші сөйлемей тұрып, мен білем деп айтпай тұрып, сен қаншалықты сол ортаға кіре аласың, мысалы, сол маңызды. Негізінде адамның қаншалықты сенің білімің болсын, оқуың болсын, шетелден оқы, мықты маман иесі бол, бірағанда егер де сен дұрыс сөйлесе алмасаң адамдармен, оның бәрі бос.
адам мен адамның қарым-қатынасы жақсы болу керек. Яғни жаңа ортаға барған кезде білгірсінудің қажеті жоқ. Естеріңізде болсын. Себебі әр адамның білімі әртүрлі. Сенің білімің ол ортаға сай келуі мүмкін, болмауы мүмкін, то есть сай келмеуі мүмкін. Сондықтан бірінші сен адамдармен сөйлескен кезде, жаңа ортаға барған кезде, жаңа жұмыс орнына барған кезде, никогда сенің бұрынғы жұмыс орныңдағы болған істі или сен бұрынғы жұмыс орнында қалай жұмыс жасадың, сразу барып көрсетпейсің. Бірінші сен ортаны үйренесің, адамдарды үйренесің, одан кейін барып өзіңнің ережелеріңді енгізсең болады. Постепенно. Но никогда вот мен солай істегенмін, мен бұл жерде де солай істеймін деп өзіңнің правилаңды сразу енгізе алмайсың. Адаммен вот сіз, не знаю, бүкіл әлемнің білімін алып келсең де, бір сөзбен айтқан кезде, егер де сен адаммен дұрыс сөйлесе алмасаң, дұрыс қарым-қатынас жасай алмасаң, білімнің бәрі босқа кетеді. Қалай айтқан біздің Әл-Фараби, ұлы ұстаз Әл-Фараби, егер тәрбиесіз алынған білім халықтың жауы, шынымен де, егер де тәрбие деген не ол? Адаммен адам сөйлесуі, адаммен адамды құрметтеуі, это база.